Өңірімізге Атыраудан шыққан экспедиция мүшелері келді. Құрамында 15-ке жуық зиялылар, ғалымдар мен қоғам белсенділері бар жолаушылар Маңғыстау жерінің киелі жерлерін аралайды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жорыққа шыққандар 1000 шақырым жол жүріп келген. Сапар аяқталған соң жаңа деректерді жинап, көркем фильм мен кітап шығармақшы. Өткен тарихқа көз жүгірту, ата-баба рухына құран бағыштау, құнды жәдігерлерді зерттеу, деректерді кейінгі ұрпаққа мұра етіп қалдыру. Бұл экспедиция мүшелерінің мақсаты. Осы миссияны ту еткендер алдымен Қарауой, Шейтсай Қарауой дейтін жерден сапарларын бастаған. Атырау облысы Индер ауданының бойында орналасқан Махамбет батырдың кесенесіне барған. Сондай-ақ Орал, Ақтөбе облыстарының киелі жерлерінде аралапты. Дүниеден өткен адамдар бар, қазіргі адамдардың екеуін салыстырма түрде ойын жіктеп, ойын бір бағытқа келтіріп, мына елбасының көрсетіп отырған саясатының сәйкесінде жаңғыртып рухани елдің ортасында патриоттық сезім ата-бабамыздың салып кеткен сара жолын мына өскелең ұрпаққа көрсетіп патриоттық тәрбие қалдыруымыз керек. Патриоттық идея жасауымыз керек. Патриоттық насихат жасауымыз керек. Мінекі бұл жұмыс әлде де болашақта да негізін табады. Экспедиция мүшелері дүйсенбіден бері Маңғыстауда. Мұнда Бекет ата мен Шопан ата зираттарына барған. Мешіттерге барып біраз ақпарат жинапты. Бекет ата әулие ғана емес, философ, ғалым, астроном деген ойға келген. Маңғыстаулықтар да экспедиция мүшелерімен ниеттес. Нұр Отан партиясы өкілдері өңіріміздегі жастарға да осындай бағдарламалар жасақталғанын айтады. Басты мәселе бұл жастарды осыған тарту. Ең басты мәселесі осы. Өйткені қазіргі мына немізде өзіміздің елбасының да айтып отырғаны, мына өзіміздің әдет-ғұрпымызды сақтап қалу, осыны елге көрсету, ол ертеңгі күні қалай болғанда бұл жастардың өзінің сабақтастығымен болатын нәрсе. Дүние. Сондықтан да біз жастарға көп көңіл бөлуіміз керек. Болашақта өңірімізде 100-ге тарта шара өтпек. Ақындар мүшайрасы, жыр кешімен қатар ұлттық спорт түрлерінде жарыстар өтеді. Мұнымен қоса салт-дәстүрді дәріптейтін мәдени шаралар да ұйымдастырылады. Жалпы 7 бағыт бойынша жұмыс жасалатын болады. Әйгерім Ашықбаева, Дүйсенбай Нұрбай, Айна Ақпарат.